Йоу, сәлем достар, біз Алматының әуежайындамыз. Қазір таңғы рейспен Дубайға кетеміз. Менімен бірге Макс. Қазір тіркеуден өтейін деп жатырмыз. Ары қарай алыстағы араб әмірліктеріне жол тартамыз. Ковид оқиғаларының көбеюіне қарамастан адамдар шетелге ұшып жатыр. Мінекі қараңыздар, Шарм-эль-Шейх, Анталия, Дубай, Ташкент. Бәрі жақсы. Тойота Макс Грузияға бар екен. Бір қыз оқиға туралы айтып берейін. Баржомеде қыдырып жүрген кезде жергілікті тұрғындар Макстың түріне қарап тискісі келеді екен. Орыстарды жақтырмайды ғой, саяси шиеленіс үшін Грузия мен Ресей арасында сондай қарым-қатынас. Орысты көрсе тискісі келіп тұрады. Ал Макстың үстінде барыстың формасы. Кәдімгі Астананың хоккей клубы ше. Оларына көк туды көретті, жарайды деп қасынан өтіп кетеді екен. Так что лайфхак. Макс, наушнигин жоғалтып алдың ғой жаңа, бір тауын тауып бердің. Екі орындықтың арасына қыстырылып қапты, ұйықтап жатқан кезде. Әуежайдан терминалға бар жатырмыз, монорельспен. Мына поездың жүргізушісі жоқ, өзі жүріп барады. Автоматика! Айбай! Монша ғой дала, монша. 37 градус, ол көлеңкеде, былайынша 40. FAST деген компаниядан 7 күнге жалға шағын машина алмақшымыз, қазір құжаттарын рәсімдеп жатырмыз. Once you attend the car, sir, after 2 weeks, it's automatically enough. After 2 weeks? Yeah. Okay. Picanto немесе Yaris сияқты шағын көлікті алайын деп едік, 7 күнге жалға, бірақ олар таусылып қапты бүгін. Сондықтан Mitsubishi ISX-ке таңдауымыз түсіп тұр, соны аламыз. Егер Ярис алатын болсаңыз 600 дирхам, бұл 72 мың теңге, ал ISX кроссовер болғандықтан 200 дирхамға қымбатырақ, яғни 20 мың теңгеге, сонда 90 мың теңге болып тұрғы бағасы. Мінекі машинаны көрсетіп жатыр бізге, қабылдап жатырмыз. Бұл 2020 жылғы Mitsubishi ASX. Қозғалтқыш көлемі 2 литр, алдыңғы жетек, қалада ары-бері жүргенге болады. Іш таза екен. Қалай саған, Жень? Нормально. Бич пакет комплектациясы. Мен рөлге отырмаймын. Оң жақта демалып, комментатордың рөлін атқара берейін. Мен бұл жерге бұдан да серьезный машина деп келдім. Қараңыздар, 911-ді. Нөмірі блатной. Қандай сандары? 574. Үш саны? Сандары не құрылым аз болса, со құрылым ол номер қымбат деген сөз. Бір деген номер бар е, Дубайда. Миллиард тұрады. Миллиард дирхам шығар енді. Экспенсив. Копт фор? Копт фор. Копт фор. Короче, аптопкада жайғастық қо. Қазір номерді көрсетем. Со жақта 7 күн түнейтін боламыз. Welcome, welcome. Welcome. Welcome, welcome. Калькутта. Калькутта. Welcome. Қараңыздар. Үш адамдық бөлме. Нәрсе не түсіне алмадым. Біздің тереземіз развеске қарап тұр, Сайна Ташкентскийге. Мынау дымқыл болып тұр ғой кәдімгідей. Қайырлы таң, ояндық, көңіл күй тамаша,
қазір location management жасаймыз. Яғни шолу алдында қай жерде түсіретімізді, қай жерде тұрып сөйлейтімізді білу үшін әртүрлі локацияларды қарап таңдаймыз және белгілейміз. Бұл жұмысты оңтайландыру жеңілдету әдістері. Елімізде жемқорлық белең алмасы мемлекетіміздің түргелбеті осындай болу керек. Ал мынау ЛРТ. Біткен кезде осындай болады екен ғой. Тебе не развилка на Алтын-Орде, блядь. 5 лет, сука, строят нахуй. I remember syrup sandwiches and crime allowances. Finesse a nigga with some counterfeits, but now I'm counting this. Parmesan where my accountant lives, in fact I'm down in this. Mobil 1 бұл әлемдік бренд. Жергілікті тұрғындар май ауыстыру үшін кезекте тұр. Ал Шымкент қаласының тұрғындары бақытты. Олар кезексіз жылда май ауыстырып бұл жұмысты профессионалдарға сеніп тапсырады. Олар жақсы май таңдап береді, жеңілдік жасап береді де үйіне қайтарып жібереді. Келген адам рахмет айтпай қайтпайды. Геленваген туралы шығарылымның бір бөлігін түсіруге әдемі локация таптық. Паркингке тоқтап едік, Ниваны көзім шалып қалды. Бұл өзіміздің Өскеменде жасалған Ладаның моделі. Кезінде Дубайға 50 дана Нива экспорттағанбыз. Бағасы 13 000 доллар еді ол кезде. Қай бейшара арап алып кен. Мыналар құстар сияқты қаптап жүр ғой. Қарғалар құсап. Скайдайвинг орталығына келгенбіз ғой. Оу, радды. Құлаққа маш, байқаш. Достар, көріне ма, жоқ па, ана жерде круиз лайнері тұр. Өзінің аквапаркімен төбеде. Ал керек болса, мінекей теңіз қарсы шығанағы. Машинаны тұраққа қойдық. Тұрақтардың барлығы ақылы. 3 дирхам, 5 дирхам, лакшери аудандарда 50 дирхамға дейін жетеді. Бір сөзбен бәрі ақылы ғой. Дала сауна болатыр ғой, және арқа істерлік кеткен. Қарайыш. Қанша дирка? 2. 2? 1 сағат 2 дирхам. Дирхам деп айтқан бізге ауырлау. Дирка дейміз. 1 дирка, 2 дирка. Жергілікті апаркинг қай көлік тұрақ ақысын төлеген төлемеген осылай тексереді. Сол үшін чекті лабойдың астына қойып қоямыз. Ал кеттік. Жағажайда үнкі үнділер, пактар. Шетелдіктер бар арасында. Макс кетті мінекей. О, су жүп жылға? Инвалидтерге және бала арбаға мынандай жола қойластырылған. Құммен жүрмесін деп. Бізде қапшағайда мүмкіндігің шектеулі жан болсаң, қайдағы пляж саған? Ана тұрған Бурдж Халифа қаланың кез келген жерінен көрінеді. Жаңа ғана пляждан шықтық, келесі локацияны іздеп жатырмыз. Rolls-Royce, Phantom, Porsche Cayman. Mercedes-Benz EQC400-тұлықтай электрлі. Короче, жігіттер, жаңа кешкі асқа шыққанбыз ғой. Тамаққа бар жатып, байқамай секонд-хендке кіріп кеттік. Сөйтіп, бәріміз киім сатып алдық. Мынау әдемі Nike-тың кофтасы. Бағасы 3000 теңге. Coca-Cola. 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 Шорты да Coca-Cola. Heineken. И здесь Coca-Cola. 5000. Heineken 5000-ға сатып алған ғой. Nike. Мына несімен бірге, үстіндегі жүлдемен бірге. Made in Japan. Таза оригинал ғой бәрі. Еуропадан келген. Day 3. Қайырлы таң, Eid Mubarak. Геленвагенді жалға алуға келдік. Әшейін тоқтап көліктен шықсаң, Ferrari тұрады ғой шаң-шаң боп. 308 GTB деген модель. Ал мынау 65-ші жылғы Ford Thunderbird. Неменеге терезесін ашып қалдырған ей? Қандай әдемі. Америкалық классика. Арабтар америкалық көліктерді қатты жақсы көреді. Оның жанында Aston Martin V8 DBS тұр. James Bond туралы киноны көріп кеттіңіздер. Осындай көлікпен жүреді ғой. Ол фигня, қараңыздар. Жанында кастомдық Batmobile. Ёбушки, воробушки. Ал мынау Pontiac Firebird деген көлік. Мынау болса Chevrolet El Camino. Во все тяжкие деген кино көріп кеттіңіздер. Сол сериалда тура осындай машина, бірақ мынау үшінші буыны. Мынау ескі Dodge Challenger-дің шанағы. Иесі бояуға, құрастыруға дайындап жатқан болса керек. Геленвагенді алуға келдік.
құжаттарын рәсімдеп жатырмыз. Бензин 25%. Ешқандай жерінде ақау жоқ, машина соғылмаған. Can I go to there? Yeah. Қараңыздар, Lamborghini де бар, Rolls-Royce та бар, Infiniti, Mercedes. Ал мынау біздің Brutal B-Turbo V8-іміз. Mercedes AMG G63. Жәнім, осыған шоу жасаймыз. Өз-өзіме сене алар емеспін. Мына машинаға шоу жасаймын ба, расымен. Барлығы сіздердің арқаларыңызда, құрметті көрермендерім. Жақсы көремін ғой әрқайсыңды. Мынау бүкіл еркектер жақсы көретін дыбыс. Тыңды ма? Ауф, не деген салон. Машина хлам тонировка. Өйткені Біріккен Араб Әмірліктерінде тонировкаға ресми рұқсат етілген. Ауа райы ыстық болғандықтан. Пока привыкай, за мной езжай. Рацию сейчас тебе дадим. Аккуратненько, не вот это, не делай это. На-на-на-на-на. Дан-дан-дан-дан-дан, не надо. Давай, good luck. 585 ат күші. 850 ньютон-метр момент. 9 сатылы G-Tronic трансмиссиясы. Бағасы 100 миллион теңге. Бұл көлік Қазақстандағы барлық мектеп оқушыларының және үлкен ағалардың арманы. Дубайда Геленвагенді бір тәулікке жалға алу құны 350 мың теңге. Егер ақылы тұрақ немесе жылдамдық режимін бұзғаныңыз үшін жалға берген компанияға айыппұл келсе, олар сіздің картаңыздан ақшаны суырып алуға құқылы. Мен шоу жасайтын көлікті сыртынан жүріп бара жатқанда түсіру үшін үнемі екінші машина жанымда жүреді. Максим камерасын шығарып, әдемі кадрларды алады. Ала 40 градус көрініп тұр ма? Мінекей түйелеріміз. Сәлем, сәлем. Сахарада шолудың бір бөлігін сүруге келдік. Жұмыс істеуді бастадық, бірнеше стендапты машинаның жанында жазып тастадым. Ауа райы өте қолайсыз. Макс жұмыс істеп жатыр, қараңыздар. Саған қалай, Макс? Қорқынышты ма? Иә. Вот это клево было. По-моему. Бля, терлеп отырмын. 200 мың долларлық машинада вентиляция жоқ. Бүгін Дубайдағы 4-ші күніміз. Геликті түсіріп болдық. Көріп алған шығарсыздар. Каскалес арнасынан. Сау бол дейм Геленвагенге. Бұйыртса енді мынандай машиналарға шолу жасасақ, иә? Это папа на работу ехает. Это папа на базар ехает. Это школу возит папа. Так вот живем. Хороший папа у тебя. Отцов не выбирает. Айтпақшы, мынау стандартты номер. Мынау ілмегі жоқ спорткарларға. Кішкентай арнайы номер. Кәдімгі тастан жасалған джунгли ғой. Аспанмен таласқан ғимараттар. Түннің бір уағында Шарджада жүрміз. Бұл жақта тіршілік түнде оянады. Мына көшенің бойында тек қана көлік бөлшектер сатылады. Мыңдаған машиналардың тұмсықтары мінекей алдарыңызда. Кез келген запчасты табуға болады. Мына жігітке көліктің моделі мен индексін айтсаңыз болды. ВИН кодын жасалған жылын. Любой запчасты әкеп береді. Қараңыздар, дайын қозғалтқыштар. Мінекей минидің моторы табылды. How much this? Ойланып тұр бағасын. Қанша деп айтсам деп. Мына модельдің моторы ғой. Just engine, тек қана мотор ма дейді. 7500. 7500 дирхам қанша теңгеге? Без ван тек куда же рейт мәні орын. 870 мың. Да, тәрін элемент бар.
Кумбат, кумбат. Арзан емес қой? Арзан емес. Қамыр емес не екен? Where are you from, bro? From Bangladesh. Bangladesh? Where are you from? Казахстан. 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 Do you know Казахстан? I know. Білем дейді. Біріккен араб әмірліктерінің 85% халық тұрғыны мұсылмандар. Таңғы асқа келдік, заң қатты. Бүкіл жерде масканы тағып жүруді талап етеді. Кеше маскасыз келіп едім, тамақ бермеймін деп. Сервис нашар. Тамақ салып тұр десең, түрін түр жетеді ғой дейді. На самом деле сегодня очень прохладно в паркинге. Ой, да. Знаешь, вспомнить все с Арнольдом Шварценеггером. Ага, когда они на Марсе. А у вас так, ол, сидиктан исимен араласқан кезде қапырық мына жерде ары қарай өтпей қалады ғой. Дубайда мынандай тағам жеткізушілер өтте көп. Далада 43 градус қазір. Сонда да киініп алыңдарсаңыз. Джинсы, үстіне кофта, арафатка, оның үстінен каска. Дубай мол. Ал мынау Toyota Land Cruiser 200 V8 қозғалтқыш көлемі 5.7. Мұндай араб және Америка нарығында бар, Қазақстанда емес. Парковкада машинаны жуып береді арзанға. Ақшасын беріп жуа бер деп айтып кеттік. Біз Дубай молдан шыққанша көлік таптаза болып тұрады, сосын шолу жасай береміз. Мына ақ киінгендердің барлығы арабтар. Олар балаларын кішкентай кезінен Emirates пен бизнес класспен ұшуға үйретеді екен. Ал енді асымыздағы Mitsubishi ASX-ке мини шолу жаса жіберейік. Қайда болсам да өзімді Шымкентте жүргендей сезінем. Макс, байқадың ба нөмірді? 17 деп тұр. Және ауа температурасы Шымкенттегідей. Бұл 4-ші рестайл, дәлірек айтқанда 4-ші фейслифт. Алды комсомол, көті пенсионер. Соңғы ASX-тің жарық шамы толықтай жарық диодты мұнысымен қуантты. Бұл Mitsubishi Lancer-дің базасындағы шағын кроссовер ғой. Дым орын жоқ. Жүк салғышта бәрі арзан орындалған. Мынау не мынау? Екі адам сияды, бірақ отырыс қалпы ыңғайсыз. Шоқиып отырсың нәрде. Мынаны жылжытуға мүмкіндік болғанда жақсы болушы еді әрине. Неліктен Арабияда көлік арзан? Өйткені бұл жаққа көбінесе бомж комплектациялар келеді. Қараңыздар, әшейін темір дискілер. Ішінде климат контроль атымен жоқ. Ескі заманский кондиционер. Мультимедиа жоқ, оның орнына сорлы мафин. Мультирульда батырмаларға орын қойылған, яғни дайындалған, бірақ батырмалардың өзі жоқ. Панораманы армандамай қой. Көтен жылтқыш жақта керек емес, енді түсінікті. Бірақ USB порттың болмауы 2021 жылы ол қалай? Көбімізге бұрыннан таныс MiVac 16 клапан газ үлестіру механизмімен. Айбыстығынай! Қарсай, Макс, мотордың бетімен мысық жүрген бі, іздер қалған ғой. Жалпы Арабияда евро стандарт әлде қайда қарапайым болғандықтан мотор жақсы жүреді. Бізде евро 5 қой, бұл жақта евро 4, яғни катализаторлары ескі. Сондықтан қарқыны біздегі ASX-тен әлде қайда мықтырақ. Кәрістер Жапоннан қымбат тұратын заманға келіп жеттік. Кезінде Тусан ASX-тің басты қарсылас еді. Қазір екеуін салыстыруға келмейді. Сауда алдында кезгелген арабиялық көлікте мынандай жапсырма болады. Бұл автомобиль қаншалықты үнемді екенін,
1 литр сұйық отмен қанша жүріп өтетінін көрсететін қағаз. Егер сауда алдында бұны жұлып тастасаң, заңмен қудаланасың. 100-ге 9 литрді көрсетіп тұр. Біз күнімен, түнімен кондиционерді өшірмей жүргеннің өзінде 9 литр. Алматыда 7,5-8 шамасында болады, тек қана қалада қозғалсаңыз. Күн ыстықта көліктен қанша конденсат бөлінетін қараңыз, астына пальма егіп өсіруге болады. Бір сөзбен, ASX кезінде Тусанның бәсекелесі болған еді, қазір ары кетсе кретамен жарыса алады. Парсы шығанағында CVT 2.0-мен жұптасады. Бізде 1.6 механика бар, CVT толық жетекті 2.0-мен жұптасады, және біздегі 1.6-ның комплектациясы мына жақтағы 2.0-ден әйелде қайда бай. Біз сапарымыз аяқталды, бүгін Дубайдағы соңғы күніміз. Макс, қалай саған, ұнады ма мына жақ? Иә, ұнады. Бірақ Қазақстанға жетпейді дейсің ғой? Иә. Дубайдың аэропорты таң қалдырды, бәрі тап-таза, идеал. Мынау әшейін су емес, ауыз су. Қараңыздар, қандай әдемі әуежай. Алматының әуежайы мынаның жанында темек сататын дүңгіршек сияқты о. Біріккен Араб әмірліктерінде жоспарлағанымызды іске асырдық. Гелик туралы видеоны көрдіңіздер. Алдағы уақытта Алкөрейік айдарында жалпы жергілікті автоиндустрия туралы, қымбат көліктер туралы нарық жайында айтатын боламыз. Көресіздер. Енді жалпы бұл мемлекет туралы пікіріммен бөліссем. Экономикасының дамығаны, мұндағы инновация, жаңа технологиялардың қолданылып жатқаны қатты ұнады, бірақ мемлекеттегі сегрегация көңілден шықпады. Арабтардан басқа адам жақты адам емес сияқты. Қара жұмыстағы Пәкістан, Бангладеш, Индия, сол сияқты басқа мемлекеттен келіп жатқан қара жұмысшылар адам санатында емес. Жақсы өмір сүретіндер арабтар, қымбат көлік мінетіндер арабтар, өздерін басқалардан биік қояды. Бір жағынан дұрыс па дейсің? Құдайдың арқасында ба бәрі? Алла берген, олар оны білет. Жер асты байлықтары халықтыкі, ал жергілікті тұрғындардың саны жалпы халықтың 15% құрайды. Тегін медицина, шетелде тегін білім алу, мемлекеттің табысынан дивиденд бәрі арабтардікі. Бізде де солай болу керек еді, бірақ іске асыралмадық өкінішке қарай. Сол, менің влогымды көрген кезде субъективті жеке пікірім үшін келесіздер, қызық ақпарат үшін. Алда уақытта да бірге болайық, арнаға жазылып лайк басыңыздар, келесіде көріскенше.